Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, әрине, Джонни, достар. Енді мен, әрине деп кеттім, иә, соған айып етпеңіздер. Так, бүгін біз Майнкрафттан дамып кеттік, достар. Иә, біз Майнкрафттан дамып кеттік. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, ат қора салдым. Сосын мына не дейді, мынаны, сондай бірдеңке салдым, ферма алдым. Мына тауық өліп қалды да, сол осындай не салған болатынмын, достар. Смело лайк, достар, смело, смело көре беріңіздер. Так, енді, достар, бүгінгі каткада бүгін біз не саламыз, ойланып. Так, не салсақ болады, достар? Ойланыңыздар, ойланыңыздар, не салайық? Дәл қазір комментке жазыңыздар, достар. Не саламыз, достар, айтыңыздаршы, не саламыз? Ё-моё, достар, айтатыным ай, достар, не саламыз, айтыңыздаршы. Шахта салайық па, не істейміз, а, достар, айтыңыздаршы? А, шахта салайық, иә? Аға, жарайды, жарайды, достар, шахта салсақ, салайық. Үйде мен ана жолы салған болатынмын. Так, мына жерде мен лопатаны алайын. Міне, екі лопата тұр екен и кирка. До конца бітіремін осы кирканы и болды, достар. Ана ат қораны, міне, достар, ат қораны мені бір жақсы. Міне, мынаның, міне, мынауның аттарын қоямыз, достар. Скоро бұлардың да аттарын қоямыз. Бәрі де жүйрік ат, достар. Міне, достар, өздерінің бөлмелері бар, мына жемі бар, әне суы бар, ішсе соларды ішеді. Мен су ішіп, жем жегенін көргенмін, достар, бұлардың. И солай, достар, солай. Шахтаны қайда саламыз, достар? Міне, мен өсіп кеттім, дамып кеттім, достар. Иә, көріп тұрғандарыңыздай. Так, хотя бы үйді мына жеріне салсақ, тым кетпес, достар. Төрт бұрыштап аламыз, сосын былай и былай. И қойдық. Былай қазамыз, достар. Ё-моё, мен аны жинап отқан булыжниктар, достар, мында қойып қояйын. Так, қазір, достар, егер мен неге дұрыс сөйлемей жатыр деп ойласаңыздар, достар, тамақ, бас ауырып тұр, соны бағалаңдар, достар. Мен басым ауырса да, сізге видео түсіріп жатырмын. Мынау сынады ғой да. Так, осылай, достар. Ой, блин, достар, міне, достар. Чо, факел алуды ұмытып кетіпті ме? Мен факел алмай шығыптым, достар. Иә, скоро бұны мынандай болмайды, былай тупой болып бүйтіп шығып жүрсек, өйтіп ол кезде онша емес болып кетеді, достар. Қазір мен факелім бар еді мына жақтарда. Факел бар ма? А, төрт факел бар, төрт факел. Факел жасау керек, достар. Факел, ауылдың факелін ұрлай салсам, не болады? Жай қызық үшін алып қояйын. Бізге де енді бұл ауылдан енді факел ұрлап жүрген атаққа ие болмаймын мен де, достар. Сосын, достар, сіздерге енді ең не істейтінім, достар, Алик, иә, қазақ ютубындағы Алик адамгершілікке жатпайтын бір әрекет жасады, достар. Сонысына мен Мен дизлайк басып кетіп қалдым. Қазір мына видеоны бар ғой, а, соның, солардың жақсы көретін подписчиктері немесе басқалар осы видеоны көріп отырса, сол адамға айтайын, естіп алсын. Алик Kz бар ғой, соған арнайы бір влог шығарайын ба, достар? Бірақ жаман адамгершілікке жатпайтын бір қылық жасап тастады, достар. Соны айтайыншы, неге бар ғой, иә, ол өзінше мақтанып, анау мынау деп бар ғой, мақтанып, морбит нони. Короче, достар, мынандай топ, алты бақан family, осы топты жамандады, маған жете алмайсыңдар деді, достар. Оның ішінде қандай адамдар бар, қараңыздаршы: Нони Kz, Арман Пірманов, Лана, сосын кім бар, Бека Беккол бар, сосын анау кім еді, блин, анау Лорд Нана ма, Бека, одан кейін кім еді? Бірінші Нони Kz, екінші Тако, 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 сосын тағы да Тако, достар, сол Такола, сосын кім? Короче, достар, мен оған бір блог дайындаймын, достар, оған да күтіңіздер ол блогты. Так, мына шахтаны өте терең қылып қазсақ, достар, терең болса, ол тереңдігі вообще ең лучший болып кетеді. Көмір тұр екен, ол көмірге тиіспейміз. Енді шахтаға барамыз деген ол видеоға барамыз бүгін. Ол бүгін біз шахта қазатын боламыз. Сөйтіп, сөйтіп дамып, осы ауылды қала қылып жіберген. Прикол, сіздер смело көре беріңіздер. Тамақ ішіп отырса, астар дәмді болсын. Блин, басым ауырып тұр қатты, достар. Факел алып қояйық. Факел, ё-моё, ол жаман алыс болып кетті ғой. Енді осы жерде қалады, иә, достар. Енді ускорение видеоға бара алмаймыз, достар. Енді мен келесі жолы осыны аяқтап көретін боламын, достар. Мына кирканы аты батша шығып кетті, достар. Ускоренный видео жасайын десем, ол кезде маған қызықсыз болып кетеді да, достар. Бірақ монтаждаған кезде ускорениемен тез болып кетеді ғой, ал маған ол қиын, достар. Сіздерге видео ғой ол, мен үшін ол қиын, достар. Сол себепті, достар, хотя мына уголды ала салайық. Ну, мына жерді жауып кете салайық, болды, достар. Белгі, достар, келесі видеомызда не істейміз, соны коммент жазамыз, достар. И ат қораға барып, сіздерге енді бір рет хотя бы болса да охотаға шығайын, достар. Сіздерге құр видео түсірмеймін. Қай жүйрікті аламын? Мынау басқа жерге. Бұлар қорадан қашпайды екен, бір шындығы, достар. Мынау да жүйрік. Ей, қуады екен мынау, ё-моё. Өйстіп секіріп шығамыз и опа, достар, ал кеттік. Ей, мынау қуады екен, иә. Ей, атым өліп барады, ей. У! Мә, бірақ қалдым, достар. Ё-моё, не мынау? Эх, жарайды, ойын үшін ол, бұл ойын ғой, достар, оған ренжімеңіздер. Қазір бұның заттарына мынаны бар ғой, иә, жоқ та, мынаны, міне, мынау, мына ат лучший ат қой, достар. Бұл атты сіздерге айтсам, достар, ана жолғы видеодан сіздерге бұны атымды тығып келе жаттым, оған ренжімеңіздер. Бұл ат бар ғой, иә, үлкен ат, шындығын айтқанда, достар, айтсам, бұл ат бар ғой, бұл ат айтқанда тай десек те болады. Оның анасының аты Сұңқар болған. Ол қайтадан бір туған. Оны бақтым, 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 тығып бақтым. Оны тоже тығып бағып, бір күні сол туды. Туған соң мен де енді ол туды деп енді мен де қуанбайтын шығармын. Үй жасадым оған, тығылған болса да, жемін қойып әрең бақтым, достар. Соны әрең бақтым мен. Басқа қалудан мүмкін. Ё-моё, бағанағы атты өлтіріп алғанымды айтамын да. Ей, жүрсей, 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 жүрсей. Е, мен сені ұрған жоқпын, е. Так. Е! Бар ғой, тап. Йо, қалғаны қайда? Йо, мынау біреу туған ба, не? А, туған баяғы. Ема! Ма. Достар, короче, достар, мен, короче, видеоны аяқтаймын. Егер осы видео ұнайтын болса, лайк басып, әрине, лүпілдетіп отырыңыздар. Мені Инстаграм парақшама тіркеліп кетіңіздер. И давайте, достар.